1991 жыл, 20-шы желтоқсан. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев Әзербайжан, Армения, Грузия, Беларусь, Қырғызстан, Латвия, Литва, Молдова, Ресей, Тәжікстан, Түркменстан, Өзбекстан, Украина және Эстонияның мемлекеттік тәуелсіздігін тану туралы жарлықтарға қол қойды. Сонымен қатар, сыртқы істер министрлігіне республикалармен тиісті келісім жүргізу және екіжақты қатынастар орнату туралы келісімге қол қою ұсынылды. Осы күні президент Нұрсұлтан Назарбаев АқШ мемлекеттік хатшысы Джеймс Бейкермен телефон арқылы сөйлесті. Әңгімелесу барысында тараптар ертең, яғни 21 желтоқсанда Алматыда өтетін 11 тәуелсіз мемлекет басшыларының кездесуіне дайындық барысын пысықтады. Джеймс Бейкер Еуропалық одақ мүшелерімен АқШ Алматыдағы кеңестің қорытындыларын күтетінін және оның оң нәтиже беретініне сенім артатынын мәлімдеді. Айта кету керек, АқШ Қазақстанның тәуелсіздігін алғаш болып мойындаған мемлекеттердің бірі. Осы кезеңдерден бастап-ақ екі ел арасындағы экономикалық әрі достық қарым-қатынас қарқынды дами бастады. 94 жылы Вашингтонда бірінші рет тарихта қол қойылған демократиялық әріптестік туралы хартия Қазақстан мен АқШ арасында. Ол тарихта болмаған. Сол құжатқа бүгін қарасаң, әр түрлі ынтымақтастық. Саясатта, экономика, энергетика, ауыл шаруашылық, гуманитарлық, бәрі бар. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасының азаматтығы туралы заңға қол қойды. Бұған дейін құжат Жоғары кеңесте тиянақты қаралып, жан-жақты талқыланған болатын. Қазақстан Республикасы өзінің мемлекеттік органдары мен лауазымды адамдар арқылы республика азаматтарының алдында жауапты. Ал Қазақстан Республикасының азаматы Қазақстан Республикасының алдында жауапты. Бұл Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарын сақтауға, Қазақстан Республикасының мүдделерін, оның аумақтық тұтастығын қорғауға, әдет-ғұрыпқа, дәстүрге, мемлекеттік тілге және оның аумағында тұратын барлық ұлттардың тілдеріне құрметпен қарауға, Қазақстан Республикасының күш-құдіретін, егемендігін және тәуелсіздігін нығайтуға жәрдемдесуге міндетті. Мемлекет болғаннан кейін азаматтық болады. Азамат жоқ, мемлекет жоқ. Мемлекет жоқ, азамат жоқ. Бір-бірімен теория жағынан өте тығыз байланысты. Оның қалай қабылданатын, кім қабылданатын, қандай жастан қабылданатын, қандай жағдайларда осы азаматтықтан айырылатын, бәрі түгіл осы заңда 42 бабында тоғынан бекітілген. Әрине, кейіннен барып аздаған өзгерістер келтірілді, бірақ негізі сол 20-шы желтоқсанда шығарылған заң негізі сол болды. Заңда Қазақстанның азаматтығын алу тетіктері нақты көрсетілді. Шетелден көшіп келген немесе Қазақстаннан басқа елге көшетін азаматтардың да құқықтары мен міндеттері нақтыланды. Сонымен қатар, құжатта азаматтықты жою туралы баптар да болды. Азаматтықты жою деген өте сирек кездесетін нәрсе заңда. Заңда ол егер мысалы террористік қылмыс жасаса, мемлекеттің маңызды құқығын бұзса, сондай жағдайларда ғана азаматтықтан айырылады және де ол шеттетілуі мүмкін мемлекетте. Ондай да бар. 20-шы желтоқсанда Алматы тәуелсіз мемлекеттер басшыларының алдыңғы легін қарсы алып, ертеңгі шараға қызу дайындалып жатқан болатын. 21-ші желтоқсан күні өтетін кездесуде республикалар басшылары кеңес одағының болашақ тағдырын шешпек. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен жиналған президенттердің кездесуі қалай өрбейді және қандай нәтижемен аяқталады, ол жағын болжау қиын еді. Алматыда тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрыла ма? Құрылса оған қанша мемлекет кіреді? Оны да ешкім дөп басып айта алмайтын. Бірақ айналып келгенде көпшілік күткен тарихи шешім Алматыда қабылданды. Уақыт өте, талай әлемдік саясаткерлер бас қосатын қазақ елі бейбітшілік пен келісімнің, татулық пен ынтымақтың алаңына айналды. Қазір қарасаңыздаршы,
дүниедегі ең үлкен маңызды мәселелерді Ресейде, Қытайда, тіпті Америка Құрама Штаттарында Қазақстанның пікірімен санаспай мәселе шешіліп жатқан жоқ. Сосын үлкен маңызды ғаламдық процестерде біздің тәуелсіз Қазақстанның рөлі ерекше болып тұр. Мен байқаймын, кейде мынау жаңағы конфликт деп отырған кейбір мемлекеттердің басшылары осы елбасының пікіріне жүгінеді. Ол тек қана біздің ішкі дамуымыз ғана емес, мынау үлкен ғаламдық процестерге де үлкен ықпалы бар адам осы Қазақтың президенті болғаны әрине біз үшін үлкен мақтаныш. Әлем басшылары біздің елбасыны мойындады. Әлем біздің Қазақстанды мойындады. Елбасының саясатының арқасында, елбасының күнделікті күні-түні тек қана осы елімнің болашағы үшін деген үшін мына әлем бізді таныды да мойындады. Осы күні Қазақстан үкіметі совхоздар мен колхоздардан астық пен майлы дақылдарды конвертацияланған валютаға сатып алуға үкім шығарды. Бұл ауыл шаруашылығы министрлігі мен Қазнан өнім концернінің ұсынысы болатын. Нәтижесінде бір тонна бидайдың бағасы 85 ақш доллары. Бірінші және екінші сұрыпты бидайдың бағасы 80 доллар болып бекітілді. Күріштің тоннасы 100, күнбағыс 105 долларға бағаланды. Біздің егіншілік жалпы ауыл шаруашылық директивтік тәсілмен басқарылатын. Мысалы, қашан себу керек, қашан жинау керек болатын бәрін партия басқарып отыратын сол кезде. Ал енді ол кездегі мына енді ауыспалы кезең ғой. Сонда менің ойымша бұл шешім енді бұл төмен бағамен сатылып кетпесін біздің Қазақстанның бидайы деген амал шығар. Сондай соған барған шығар деп ойлаймын. Жалпы қазір өздеріңіз білесіздер, біз мына қожалықтарға айта алмаймыз. Сен ол қандай бағамен сатасың? Өйткені бәрі меншік. Меншік өзі шешеді. Ол өзінің ұтымды бағасымен сатады. Сол күні Кеңес одағының президенті Михаил Горбачевтың Германия канцлері Гельмут Кольмен телефон арқылы сөйлескен туралы хабарланды. Одақ басшысының көмекшісі Анатолий Черняевтің естеліктеріне сүйенсек, әңгіме барысында канцлер Горбачевтан отставкаға кете қалған жағдайдағы болашақ жоспары туралы сұраған. Михаил Горбачев тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрылатын болса ғана отставкаға кететіндігін мәлімдеді. Ешқандай текетірес болмайды. Одақ басшысы жоспарларымен бөлісті. Ол өз атына қор құруды көздеп отыр. Оның базасында интеллектуалды орталық жасақталатын болады. Михаил Горбачев 1990-ның 25-сі күні отставкаға кетеді. Айтқандай-ақ, халықаралық әлеуметтік экономикалық және политологиялық зерттеулер қорын құрады. Жаңа өркениетке ұранын бағыт еткен коммерциялық емес бұл ұйым өз жұмысын 1992 жылы